Саламатсыздар ма? Пән конденцияланған күй физикасы. Номері 5-ші дәріс тақырыбына тоқталайық. Тор динамикасы. Бүгінгі сабағымыздың жоспары. Бірінші қарастырылатын сұрақ кристалл тор дербестері толқынының параметрлері. Екінші қарастыратын сұрағымыз фанондар. Үшінші қарастыратын сұрағымыз дисперсиялық қисықтар. Қатты денелердегі көп деген құбылыстар кристалдық тор атомдарының тербелістерімен байланысты. Атап өтсек, жылу сыйымдылық, жылу өткізгіштік, термиялық ұлғаю және электр өткізгіштік. Қатты денеде кез келген температурада атомдар өздерінің орташа тепе-теңдік маңында тербелістер жасайды. Аз амплитудаларда мұндай тербелістерді гармониялық деп есептеуге болады. Температура артқан сайын осы тербелістердің амплитудалары және энергиялары артады. Қатты денелердегі атомдар бір-бірімен тығыз байланыста болғандықтан, бір атомның қозуы көршілес атомдарға беріледі. Сонымен қатар, олар өздерінің іргелес атомдарына жалғастырады. Бұл үрдіс қатты денедегі дыбыс толқындарының таралу үрдісіне ұқсас. Мұндай ұжымдық қозғалыс тордың қалыпты тербелісі деп аталады. Тордағы пайда бола алатын қалыпты тербелістердің саны кристалл бөлшектерінің еркіндік дәрежесі санына тең, яғни 3n. N кристалды құрайтын бөлшектер саны. Бір-бірімен байланысқан атомдардың ықтимал тербелістерін кристалдың бүкіл көлемі бойынша таралатын өзара әсерлесетін әр түрлі толқын ұзындықтағы серпінді толқындар ретінде қарастыруға болады. Қатты дене өлшемдері бойынша шектелген болғандықтан берілген температурада тіке толқындар суперпозициясы болатын тербелістердің стационарлық күйі орнатылады. Кристалдық тор тербелістерінің толқыны атомдардың тепе-теңдік күйі бойынша ығысуының қайталанатын және жүйелік ретті болып келеді. Бұл жерде қима, көлденең немесе олардың комбинациясы. Және ол келесі параметрлермен сипатталады. Бірінші таралу жылдамдығымен, екінші толқын ұзындығымен немесе толқын векторымен, үшінші жиілік немесе бұрыштық жиілікпен. Атомдардың бір өлшемді қатарында пайда бола алатын ең кіші толқын ұзындығы қатардағы атомдар арасындағы екі еселенген қашықтыққа тең болады. Лямбда минимум тең 2а. Оған толқын ұзындығы бойынша мына өрнекпен тәуелді максимум жиілік сәйкес келеді. Яғни омега максимум тең 2пи в-ның лямбда минимумға қатынасы тең пи в-ның а-ға қатынасына. Мұндағы в қатардағы толқынның таралу жылдамдығы. Ығысқан атомдарға әсер ететін қайтаратын күштерді қарастырып, кез келген ығысу үшін қозғалыс теңдеуін жазуға және жиілікті толқын ұзындығымен байланыстыратын дисперсиялық теңдеу алуға болады.
Классикалық тұрғыдан осы дисперсиялық теңдеуге сәйкес келетін толқын кез келген амплитудаға ие болуы мүмкін. Бірақ тордың элементар кванттталған тербелістеріне электромагнит сәуленудің кванттары мен заттың бөлшектеріне секілді корпускулар толқындық дуализм тән болады. Тордың тербеліс энергиясы немесе серпінді толқын энергиясы кванттық шама болып келеді. Серпінді толқынның энергиясының кванты фанон деп аталады. Фанондар, фотондар секілді Бозе-Эйнштейн таралу функциясымен сипатталады. Оның формуласы мына жерде мен көрсетілген. Фотондардың энергиялар бойынша таралуы келесі не қарап тұрсаңыздар суретте көрсетілген. Бұл сурет фотондардың энергиялар бойынша таралу функциясы. Шығаратын фанондар саны қалыпты тербелістің қозу деңгейінен тәуелді. Қатты денедегі ығысу толқынының таралуы бір немесе бірнеше фанондардың қозғалысы ретінде қарастыруға болады. Мұнда әр фанон тасымалдайтын энергия ең аш нью немесе ашықша омега және импульс, яғни фот тең HK векторынан. Негізінде тордағы фаноның импульсы болмайды. Тек толқындық векторы K тең 0 болған болатын жүйенің бір текті орын ауыстыруына сәйкес келетін фаноның физикалық тұрғыда импульсы болады. Тордағы фанондардың импульсы болмайтындығы олардың координаталары атомдардың салыстырмалы координаталары арқылы өрнектелетіндігінен болып келеді. Сондықтан да фанонның табиғатын қарастырғанда квази-импульс түсінігі кіріктіріледі, яғни фанон импульсы бар болып қарастырылады. Сондықтан да фаноның табиғатын қарастырғанда квази-импульс түсінігі кіріктіріледі, яғни фанон импульсы бар болып қарастырылады. Егер толқындық векторы K векторден K-штрих векторға өзгеретін фотон немесе нейтронның серпінді шашырау үрдісінде толқындық векторы K фанон пайда болса, таңдау ережесі келесі түрде жазылады. К векторымыз тең К-штрих вектор қосылған К вектор қосылған G вектор. Мұндағы G векторымыз кері тор векторы. Тербеліс жиілігінің толқындық векторға тәуелділігін көрсететін қисықтар дисперсиялық қисықтар деп аталады. Бірдей атомдардан тұратын тордағы тербелістерді қарастырсақ, онда дисперсиялық заң келесі түрде жазылады. Оған міне назар аударып қараңыздар. Әсерлесуді ең жақын көршілермен ғана ескерген жағдайда дисперсиялық теңдеу өрнегі міне сіздерге көрсетілген омега квадрат бойынша және омега бойынша. Так, плюс және минус қарама-қарсы бағыттарда тарайтын толқындарға сәйкес келеді. Ал егер КА өте кіші бірден болса, онда синус К бөлінген 2 шамамен тең болады К бөлінген 2-ге. Онда омегамыз шамамен тең В0 ғой К-ға. Мұнда В0-іміз тең А-ны А жақшаның ішінде М үлкен М-нің кіші М-ге қатынасының 2-ден 1 дәрежесіне. Үлкен толқын ұзындықтары немесе төмен жиіліктер аймағында дисперсия болмайды. Сондықтан фазалық омега бөлінген К және топтық жылдамдықтар олар бір-бірімен сәйкес келеді және В0 дыбыс жылдамдығына тең болып келеді. Шамамен 5000 метр бөлінген секундқа.
Топтық жылдамдық дегеніміз ортада энергияны тасымалдау жылдамдығы. Дисперсиялық теңдеуден топтық жылдамдықтың неге тең екенін қарайтын болсақ, В тең болады шақшаның ішінде үлкен S1 А квадраттың М-ға қатынасының 2-ден 1 дәрежесі көбейтілген косинус КА бөлінген 2. Төмен және жоғары жиіліктерде өлшенген омега L және омега M шамаларының диэлектрлік өтімдіктерімен байланысы Рейден-Сакс-Теллер өрнегі бойынша жүзеге асырылады. Ол омега L квадраттың омега T квадратқа қатынасы тең эпсилон 0-дың эпсилон шексіздікке қатынасына тең. Диэлектр функциясының нөлдері эпсилон омега кума толқындарымен байланысты, ал функция полюстері көлденең тербелістермен байланысты болады. Брюлен зонасының шетінде топтық жылдамдық 0-ге тең, яғни таралмайтын толқынға келетін болса, егер көршілес атомдар бір фазада тербелсе және К 0-ге тең болған жағдайда омегамыз тең 0-ге. Олай болса, мұндай тербелістер акустикалық деп аталады. Себебі олар қатардың дыбыс тербелістерінің бүкіл спектріне ие болады. Олар кристалдардың жылулық қасиеттерін анықтауда басты рөл атқарады. Атап өтсек, жылу сыйымдылық, жылу өткізгіштік, термиялық ұлғаю, сол сияқты басқа. Ал оптикалық тербелістер дегеніміз көршілес атомдардың кері фазада тербелуі. Олар кристалдың жарықпен әсерлесуінде басты рөл атқарады. Егер қарапайым ұяшықта П атом болса, фонондар үшін дисперсиялық сан 3 акустикалық тармақты болады. Және фанонды тармақты болып келеді. Екі атомды кристалда байланысқан фанон фотонды тербелістер үшін омега М арасында жиіліктің тыйым салынған интервалы болады. Яғни көлденең оптикалық тербелістердің жиілігі. Және омега L бұл кума оптикалық толқындардың жиілігі. Осы интервалда жататын жиіліктері бар көлденең толқындар кристалда таралмайды. Торг тербелістерінің теориясының мәселелерінің бірі бұл қалыпты тербелістердің жиіліктері бойынша таралуы. Д-омега спектральды аймағының қалыпты тербелістермен толтырылу тығыздығын анықтайтын функция қалыпты тербелістердің жиіліктер бойынша үлестіру функциясына тең. Ол 3В-ның 2π квадрат В кубқа қатынасының омега квадраттың көбейтіндісіне тең. Торда пайда бола алатын тербелістердің саны 3N болғандықтан G-омега келесі нормалау шартын қанағаттандыру қажет. Оның төменнен көруге болады. Мұндағы омеганы қалыпты тербелістер спектрін жоғарыдан шектейтін максималды жиілік. Ол сипаттамалық дебай жиілігі деп те аталады. Және келесі өрнекке тең. Яғни омегады тең В шақшаның ішінде 6π квадрат N-нің В-ға қатынасының 3-тен 1 дәрежесіне тең. Тетта Д тең H таяқшалы сықшалы омега Д-нің К-ға қатынасына тең. Дебайдың сипаттамалық температурасы деп аталады. Дебай температурасында қатты денеде қалыпты тербелістердің бүкіл спектрі қозады. Соның ішінде ең максимум омега Д жиілігі бар тербелістер де іске қосылады. Сондықтан да температураны әрі қарай артқан жағдайда сигма Д-дан жоғары жаңа қалыпты тербелістер пайда бола алмайды. Мұндай температураның әсері олардың орташа энергиясының өсуіне себеп болатын
тек әр қалыпты тербелістің қозу деңгейінің артуына әкеледі. Т үлкен омега Д температураларынан жоғары деп аталады. Бүгінгі дәріс бойынша бақылау сұрақтарына тоқталатын болсақ, бірінші сұрағымыз кристалдық тордың тербелістермен байланысты құбылыс қандай? Екінші сұрақ тордың қалыпты тербелісі қандай? Үшінші серпінді толқынның энергиясының квантын анықтаңыз. Үшінші Бозе-Эйнштейн таралу функциясын көрсетіңіз. Бесінші акустикалық тербелістер дегеніміз не? Алтыншы оптикалық тербелістер дегеніміз не? Енді бүгінгі дәріс бойынша пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген мәжетте. Назарларыңызға рахмет. Жақсы, сау болып тұрыңыздар.